Сүйікті менің болашақ жарым. Жалпы, мен сені іздеп жүрмін деп айта алмаймын, бірақ Құдайдың қалауымен екеуміз де дайын болғанда, ең керемет сәтте жолығатынымызға сөзсіз сенемін. Мен негізі шамалы қияли, таңғажайыптарға және махаббатқа сенетін адаммын. Сондықтан мен сенің бар екеніңе, сенің керемет, жүрегі сүйіспеншілікке, жылуға толы, адал және мейірімді азамат екеніңді білемін. Және біз екеуміз махаббат пен шаттыққа, сыйластыққа толы отбасын құрып, бірге саяхаттап, өміріміздің барлық кезеңдерін, неше түрлі эмоцияларды, сезімдерді бірге көреміз деп сенемін. Мен оған ашықпын және дайынмын. Ал әзірше, сүйіктім, бар жақсылықты тілей отырып, саған сәлемімді.